қазақстан мұсылмандары діни басқармасы хикмет телерадио студиясы ұсынады серікбай ғажы ораздың тәпсір тұнығы аудио кітабы буруж сүресі буруж сүресінің бұрынғы сүрелермен үш жағынан байланысын көруге болады біріншіден сүрелердің басталуындағы ұқсастық барлығы аспанды тілге тиек етіп басталады тіпті осы төрт сүрені меңзей отырып аспандар сүресі деп келген хадисте бар екіншіден екі сүреде мұсылмандарға уәде мен кәпірлерге ескертуді және құран кәрімнің ұлылығын қамтыған үшінші алдыңғы сүреде алла тағала мүшіріктердің пайғамбарға саллаллаху алейхи уассалям және мұсылмандарға түрлі ұру өлтіру және күн ыстығында азаптау сияқты зәбір көрсетуінің және көре алмау қастасу дұшпандық пен айла жасау сияқты залал келтіруіндегі ойларын білетіндік айтылуда ал бұл сүреде аталмыш әрекеттер бұрын өткен кәпір халықтың әдеті екендігін ескерте отырып серік қосушыларға ғибрат ал мұсылмандарға имандары одан сайын күшейе түсі үшін насихат етілуде меккелік сүрелердің қатарына жататын буружда иманның ең маңызды тұсы ерекше айтылады ол иман мен сенім жолында құрбан болу оны сүреде шұңқырға түскендер оқиғасы арқылы көрсетуде қасиетті сүре жұлдыздардың қозғалу орны аспанмен қиямет күнімен өз үмбеттеріне куәлік етуші пайғамбарлармен серт етуде мұсылман ер мен әйелдерді ақиқат дінінен қайтару үшін отқа лақтырған қылмыскерлерді жойып жіберуге серт кейін шектен шыққан бұзық елге тозақ азабын айтып ескертуде ал мұсылмандарға уәде етілуде сүре соңында алла тағала дұшпандарынан есе алуда ұлық әрі құдіретті екендігін көрсетеді және шектен шыққан перғауын қисасынан ғибрат алуға Артықшылығы. әбу хурайра алла одан разы болсын алла елшісі саллаллаху алейхи құптан намазында, -бен, сүрелерін дейді. Сүренің түсу себебі Сүре – кәпірлерден қорлық көрген пайғамбар мен сахабалардың еңсесін көтері үшін түсті бұл сүреде сөз етілген бұрынғы өткен үмбеттер де меккеліктер сияқты еді мәселен йемендегі нажрандағы ор елері перғауын мен самут қауымы сияқты олардың барлығы да пайғамбарды мойындамады ақыры алла тағала олардан кек алды себебі барлық жаратылыс алла тағаланың құдіретті рахим бисмиллаи рахмаир рахимт жұлдызды аспанға ан. он екі жұлдыздың орны мен жүретін жеріне серт күнде бар. күн күнге серт. Алла тағала пенделеріне есеп қисап алуды өде еткен күн мен қияметке серт Берушіге, куәлік берілгенге серт сол күні бір біріне куә болатын сондай ақ өз амалдары өздеріне куә болатын күн бұл пайғамбарлар мен олардың үмбеттерін қамтиды ордың иелері жойылып кетсін. ор қазғандар лағнетке ұшырады Олар кәпір қауыме емендегі иман еткен бір топ мұсылмандарды отқа лақтырды жазықсыз құрбан болғандар насаралары еді. нажран болғандарудініденалары ед отынмен жанған отты сол уақытта олар оның маңында отырған қатты лаулаған от еді ал адамдар қазылған ордың шетінде отырған болатын. Олар мүміндерге нестегендеріне өздері куә болып алла тағалаға иман еткендерді отқа лақтырумен азаптап жатқанына куә болды. олардың өшігуінің себебі мұсылмандардың азиз барлығынан үстем хамид ерекше мақтаулы аллаға сенуі ғана еді мұсылмандарға қарадай өшігуінің бір ғана себебі олардың алла тағалаға иман еткендері болды ол аспандар мен жердің иелігі өзінікі болған алла тағала әрі алла әр нәрсенің үстінен шахид, көә. Ал көктер мен жердің иесі әрине жалғыз өзіне ғана иман етуге лайықты алла тағала кәпірлердің іс әрекеттерін білуші және бақылаушы әрі жазасын беруші Yetubu, негізінде мүмін ерлер мен мүмін әйелдерді сынаққа салып азаптап кейін жасаған күнәларына қылмысына шын жүректен өкінбегендер үшін тозақтың азабы әрі күйдіретін азап бар. негізінде мұсылман ер кісілер мен әйелдерді діннен қайтару үшін азаптап отқа лақтырғандар осы сорақы істері үшін тәубе етпегендерге қиямет күні иман етпегені және мұсылмандарды отқа лақтырғандар үшін тозақ оты күтіп тұр Ән

мұратқа жетушілік алла тағалаға оның елшісіне және қиямет күніне иман келтіріп алла әмір еткен ізгі амалдарды орындағандарға қиямет күні бақшалары мен бөлмелерінің астына өзендір ағатын жәннаттар әзір міне ол ең үлкен жетістік ешбір басқа жетістік онымен салыстыруға келмейді Анығында «Раббіңнің қолғалуы орасан қатты» Негізінде «Раббіңнің қолғалуы орасан қатты» Мұндағы мақсат – Алла-тағала кәпірлерге еселеп жаза беретіндігін ескерту. «Иннаху хуа юбадиуа юриды» расында ол бастапқыда Расында алла жоқтан бар етіп бастапқыда жаратады сосын қиямет күні өлгендерді қайта тірілтеді әуелгі қалпына қайтарады. Ол ғафур, тым жарылқаушы аса жақсы көруші ғаршының иесі Алла тағала тәубе етушілерге көп кешірім жасаушы оларды жақсы көруші расында алла аршыны жаратушы оның иесі және заты мен сипаттарында ұлық ол қалағанын бұлжытпай істеуші алла тағала көп іс жасаушы қалаған ісін жасайды оның үкімін ешкім және еш нәрсе өзгерте Мұхаммед, саған әскерлердің хабары келді ме уа алла елшісі саған қадірлі елшілермен соғысып оларды өлтіргендер жайы жетті ме? Перғауын және Сәміт әскерлерінің. Ол елшілермен соғысу үшін қару жарағын түгел сайлаған әскер перғауынның және мысырға қарасты елдердің әскерлері еді сондай ақ салих пайғамбардың елі самут қабиласы аяттың меңзегені олардың алла тағалаға сенбеуі қасарысуы ақыр соңында азапқа фи Дегенмен қарсы болғандар өтіріксініп Ал мынау араб кәпірлерінің алла елшісі мен құранды өтірік деуі одан да сорақы олар өздерінен бұрын өткен имансыздар оқиғасынан ғибрат алып отырған жоқ сондықтан Құрайш кәпірлерінің жағдайы бұрынғы өткен имансыз қауымдардың күйінен де сорақы Алла оларда сырттай орап қамтушы алла тағала оларға құдіреті жетуші барлығы да алла тағаланың уысында және иелігінде оларды бұрынғы кәпір елдерді азаптағандай азапқа Бәл хуа Әрине, ол ұлы құран расында ол кітап ұлық құран кәпірлер ойлағандай өлең сәуегейлік немесе сиқыр емес Фи лауқы құран аспандағы лауқы махфузда ол артық бір нәрсе жазылудан немесе кемітуден сақталған және бұрмалау мен өзгертуден қорғалған кітап саа